Армысыздар, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін скайп арқылы тікелей байланысқа Талдықорған қалалық санитарлы-эпидемиологиялық бақылау басқармасының басшысы Ермек Әсемқұловпен сөйлесеміз. Ермек мырза, қалыңыз қалай? Здравствуйте. Менің даусым сізге анық естіле ме? Естіледі. Жақсы. Қазір қаладағы, Талдықорған қаласындағы эпид ахуал қалай, осын түсіндіріп өтіңізші, дәл қазір кезде. Біз енді екінші толқын деп айтып жүрміз, екінші толқын басталды деп жатады. Жақында үлкен бір алдыңғы көктем кезіндегі секілді блокпостар қойылуы мүмкін деген секілді қауесет жүр. Осыны сіздердің, өздеріңіздің ауыздарыңыздан естігіміз келеді. Рахмет сұрақтарыңызға. Талдықорған қаласы бойынша коронавирус инфекция эпидемиологиялық жағдай тұрақсыз. Бүгінгі күнде тіркелген коронавирус инфекция жағдай 1655 жағдай тіркелді. Оның ішінде мемлекеттік мекемелерде жұмыс жасайтындар 637, жеке мекемеде жұмыс жасайтындар 203, жеке мекемеде жұмыс жасайтындар ұйымдастырмаған 2 жасқа дейін балалар 111, зейнеткерлер 291, жұмыссыздар 400 адам тіркелді. Осы тіркелген бір ошақтардың және объектілер ошақтар бойынша эпидемиолог анамыз жиналып, қарым-қатынастар болған, жақын болжамдық қатынастан болған адамдарын анықталып, 14 күнге карантинге жабылған. 222 мекемеге бас мемлекеттік санитарлық эпидемиолог дәрігерін қаулы шығарылып, карантинге жабылған. Бүгін күнде науқастар анықтаса, үшінші күні жақын арада, үшінші күні және 12 күні ПТР анализдер алынады. Бүгін күнде пост туралы қойылған мәселелер әлі көтеріп жатыр, но бүгін күнде посттар комиссия мүшелері бойынша бүгін әлі сол сұрақ көтерілмейді. Әлі шешілмеген мәселе дейсіз ғой, пост туралы нақты ештеңе айта алмайсыз, солай ма? Ал негізі Талдықорған қаласының, бұл енді Алматы облысының астанасы десек болады, халық тығыз орналасқан қала болып есептеледі. Негізі халықтың қанша пайызы осы аурумен ауырды, індетке шалдықты? Бүгінде 20-25 пайыз қала тұрғындарының арасында ауырған саны. Бүгінде балалар, соның арасында қаншасы балалар, ересек адамдар, нақты айтып өтсеңіз. Балалар да бар ғой ауырғандардың арасында? Ауырғандар, иә, бізде қала бойынша бізде балабақшалар арасында 10 жағдай тіркелген, соның 5-еу тәрбиеленушілер, 5-еу балалар. Ол бүгінгі күнде нақты емдеу алып, емделіп шығып, соң қазір үйде карантинді ары қарай наблюдение айтамыз ғой, медицина қызметкерлерінен бақылауда, қазір бақылауда медицина қызметкерлері. Бүгін күнде ана балабақшалар бойынша бүгін күнде ана дежурный айтамыз ғой, дежурный топтар кезекші бөлімдер 15 кезекші топтар жұмыс істеп жатыр. Бүгінде олар 15-тен әр топтан 15 баладан аспау керек. Ол аспайды. Бүгінгінде 9397 бала бізде топтарға кезекшілік топтарға барып жүр. Бүгінгінде шектеу қойылған бізде 2 балабақша бар. Сол жерде тіркеген 2 тәрбиеші бар, сол қаулы шығарылып, бас мемлекеттік санитар қалам дәрігердің сол 14 күнге полностью карантинге жабылған 2 балабақша бар.
Балабақша туралы айтып өттіңіз, енді штаттық режимде жұмыс істеп жатқан мектептер туралы, және алдағы уақытта ата-аналар баласын мектепке жібере ала ма, келесі 90, енді бұл 90-да аяқтаймыз ғой, келесі 90-дағы ахуал қалай болу керек, болуы мүмкін, эпид ахуал қалай, осыны түсіндіріп өтіңізші. Бүгінде өздеріңіз білесіздер, мектептерде бірінші, төртінші сынып оқушыларына офлайн режимде, то есть бар жүр мектептерге, сол жерде кластарда 15 баладан аспайды. 15 баладан, ол айтамыз ғой, дежурный кластар. Төртінші, 11-ші сыныптар оқушылар, олар бәрі не онлайн режимде оқып жүр. Бүгін күнде әлі мәселе шешілген жоқ, тек қана 5-ші сыныптан бастап 11-ші сыныпқа дейін онлайн балалар оқып жүр. Енді халықтың мектеп және балабақша деп айтып жатырмыз, сосын халықтың тығыз орналасуын да айтып жатырмыз, бірақ негізі бізде қазір Талдықорған қаласында кинотеатрлар жұмыс жасап тұр ма? Мектептер, балабақшалар жұмыс жасамайды, бірақ кинотеатрлар жұмыс жасайды. Осыған бір түсініктеме беріп өтсеңіз, әлде олар да жабылды ма қазіргі кезде? Бүгін күнде бізде Қазақстан Республикасының мемлекеттік бас санитар дәрігерінің 57-ші қаулы бар. Және Алматы облысының бас мемлекеттік санитар дәрігерінің 32-ші қаулы бар. Сол қаулы бойынша бізде шектеу қойылған кинотеатрларға, түнгі клубтарға, содан кейін 50-ден астам мейрамханалар, кафелерге, басқалар тамақтандыру беретін объектілер бар. Сол жерде именно айтылған, что шектеу қойылған именно нелерге, кинотеатрлар. Яғни қаламызда қазір кинотеатрлар жұмыс жасап тұрған жоқ. Дұрыс түсіндім бе? Әлі сол мәселе шешілген жоқ. Ол мүмкін келесі қаулы Алматы облысының бас мемлекеттік дәрігері шықса, содан кейін сол мәселе шешетін шығар. Ал қазіргі қаулы бойынша олар жұмыс жасамау керек негізі. Солай ма? Жұмыс жасамау керек. Олар жұмыс істемейді. Орта және шағын кәсіпкерліктегі шектеулер туралы түсіндіріп өтіңізші, тағы қандай кәсіп орындарына шектеу қойылған нақты? Тағы нақты қойылған шектеулер жабық азық түлік сататын, азық түлік емес сататын базарлар, содан кейін 50-ден астам асханалар, мен айттым ғой, мейрамханалар, асханалар және кинотеатрлар бар, өреде PS клубтар бар, компьютерный клубтар бар, оларға бәріне шектеу қойылған бүгін күнде. Олар бүгін күнде жұмыс істемейді. 32-ші қаулы бойынша. Қазір біздің тағдырымыз бір жапырақ шүберекке байланып тұр. Ол бір жапырақ шүберек дегенім маска. Масканың бағасы негізі қанша теңгеден аспау керек? Жаңа сіз қаулымен жақсы танысыздар ғой. Республиканың бас санитарының бекіту бойынша және соған байланысты тексеру жұмыстары жүргізіле ма дәріханаларда? Осыған тоқталып өтсек. Иә. Бүгін бізде Талдықорған қаласы бойынша 8 мониторинг топ құрылған. Қала бойынша сол жерде сол топтарға, мониторинге топқа кіретіндер. Атамекен палатасы кәсіпкерлік, содан кейін әкімшілік қызметкерлері, тағы да полиция қызметкерлері. Бүгін күнде мониторинг топ жұмыс атқаруда. Бас мемлекеттік дәрігер, санитарлық дәрігері қаулы бойынша бүгін масканың бағасы, бетперденің бағасы 25 теңгеден 60 теңгеге дейін дәріханаларға сатылады. Қазіргі кездегі Талдықорған қаласындағы жұқпалы аурулар ауруханасындағы ахуалға тоқталып өтейікші. Негізі бізде қалада жаңадан жұқпалы аурулар ауруханасы ашылды, одан кейін бұрыннан бар. Осындағы қазіргі ахуал қандай? Бүгін күнде өздеріңіз білесіздер, осы биыл 2-ші толқында дайындық бізде бар. Талдықорған қаласында 200 орынға арналған модульдік жұқпалы ауруханасы салынған. Соның 200 орында 180 төсек стационарлы
20 төсек бізде жан сақтау орындары. Екінші толқында дайындық ретінде резервте тағы да 7 ауруханалар дайындалуда. 1120 орын және 100 орын интенсивтік терапия орындары бар. Ол сонда ауруханалар ол Көксала облыстық ауруханасы жұқпалы бөлімі, содан кейін облыстық ауруханасы, облыстық балалар ауруханасы, тері венерологиялық диспансері, содан кейін фтизиопульмонология диспансері бар. Содан кейін госпитальдық госпиталі бар бізде, әскери госпиталі. Бүгінгі күнде 136 кислородный концентраторлар бар, 120 ИВЛ аппараттар бар. Дәрі ауруханалар дәрі-дәрмекпен толық қамтылған. Бүгінгі күнде дайындық екінші толқынға дайындық бар. Бүгінгі күнде байтымы модульдік жұқпалы ауруханасында 26 науқас жатады. Именно коронавирус инфекциямен. Ермек Мырза, енді жаңа сіз ауруханада жатқан науқастар туралы түсіндіріп өттіңіз. Бізде осы коронавирус кезінде ауруға байланысты симптомды және симптомсыз деген бір сөз пайда болды. Науқастарды анықтару кезінде тест арқылы қаншауы симптомды, қаншауы симптомсыз? Бүгін бүнде. Так, общий нақты айта берейін ба? Ол нақты, да? Әрине. Сосын, енді мен бұны бір жерде білгім деп тұрғаны, симптомсыз жүргендер көп ба? Енді симптомсыз жүргендерді, мысалы, олар өздерінің ауыратынын және індетті тарататындықтарын білмейді ғой. Сондықтан да салыстырмалы түрде бақылап көрейін деген ғой, өзім тұрып жатқан қала болғандықтан. Симптоммен 571 адам, симптомсыз 1131 адам. Көбісі 30% симптоммен, 70% симптомсыз ауру өтеді. Сонда симптомсыз ауруларды сіздер, науқастарды, симптомсыз науқастарды қалай анықтайсыздар? Олар бізде сонда не понятиеге бар, эпид показания бойынша, допустим, бірне кісілер неге барады, обследование өтеді. Тексеруден өтеді. Больницаға, содан кейін поликлиникаға, фильтрға барады кісілер. Содан кейін жұмысқа кіргенде ПЦР, бүгінгі күнде ПТР анализдерді сұрайды. Сол арқылы ПТР анализ бойынша анализ тапсырғаннан кейін, содан кейін сол симптомсыз ауру шығады содан кейін. Шағын және орта кәсіп деп айтпақшы, қазір бізде қалада, бізде емес, бүкіл елде ғой енді, тойханалар жабық, той, думан, салтанат, жиын өткізетін жердің барлығы жабық. Дегенмен де тәртіп бұзушылық бар екенін, оған байланысты айыппұлдар салынып жатқандығы туралы айтып жатады. Бізде Талдықорғанда осы ахуал қалай, қаншалықты айыппұл салынды, әлде барлық бізде дұрыс жолмен тәртіппен жүзеге асып жатыр ма? Бүгінгі күнде қалай айта кеттім, Талдықорған қаласы бойынша 8 мобильді топ құрылды. Сол жаққа кіретін Алматы облыс кәсіпкер палатасы, Талдықорған қалалық полиция басқармасы, қалалық әкімшілік бірлескен мамандар, мониторинг топтар құрылып, күнделікті рейд жұмыстар атқарылды. Бүгінгі күнде рейд барысында 146 әкімшілік хаттама толтырып, 10 миллионға 893.480 теңгеге айыппұл салынды. 78 материал сотқа берілді. Ол 78 материал бойынша 2 миллион 139.060 теңгеге айыппұл салынды. Сонымен қатар 50 қоғамдық көліктер тексеріп, анықталған кемшіліктер бойынша бізде жүргізушілеріне 15 әкімшілік хаттама толтырып, 1 миллион 250.100 теңгеге айыппұл салынды. Бүгін күнде 146 хаттамадан толтырған айтсақ, бізде 35 мейрамханаларға, жеке кәсіпкерлерге мейрамханаларға салынған. Той өткізу үшін, содан кейін мониторинг топ апта сайын күнделікті жүреді, сол 33
тойлар, астар, сол монитор топпен анықталған. Сол бойынша бізде хатама толтырып, айтыл салынды. Бүгін күнде мониторинг топтар күнделікті жұмыс атқарады. 8 топ айтым ғой, 8 мониторинг топтар. Ол күнделікті мейрамханаларды, кафелерді, асханаларды, содан кейін тағы да бізде қала бойынша анау үйлер 2 этаж, 3 этаж коттеждер бар ғой, арендаға тапсыратындар нелер. Сол жерде де анықталған. Той өткізу, құдалық өткізу, ұзату той өту, сондай да кемшіліктер анықталған осылай өткізу. Содан кісілер жерге айтыл салынды. Кім өткізген той иесілер, нелер үшін әкімшілік той айтыл салынды. Сіздердің жұмыстарыңыз бұрынғыдан қиындады, мысалы, былтырғымен салыстырғанда, былтыр осы уақытта енді тұмаудың науқаны деген секілді басқа да жұмыстар атқарып жатқан едіңіздер. Нақты маман ретінде түсіндіріп өтіңізші, енді мемлекет бекіткен, жоғары жақтағы бас санитар бекіткен жұмыстан бөлек сіздерге кедергі келтіретін осындай дүниелер бар, иә, оларға айыппұл салуға тура келеді деген секілді. Осыдан өзге жұмыстарыңыздың жүзеге асуына кедергісін келтіретін немесе нәтижеге жетуді сәл тежейтін қандай тағы да мәселелер бар алда кездесіп жатқан? Бізде бүгінде басқа жұқпалы ауырлар бар, сол бойынша жұмыс атқарып жатырмыз. Туберкулез, экинококоз деген бар, содан кейін басқа тұмауға қарсы жұмыс атқарып жатырмыз. Қазір айтамыз ғой, сезон болып жатыр ғой. Бізде бүгінде тұмауға қарсы вакцина деген Грипол Ресей Федерациядан болған. Бізде қала бойынша 16439 мың доза бөлінген. Бүгінде барлығы 100% екпе қамтылған. Сол қандай контингенттер жататынлар, ол медицина қызметкерлері, жүкті әйелдер, балалар үйінің балалары, содан кейін мүгедектер бар, жалпы білім беретін мектептер оқушылары мен мектеп интернат оқушылары, 60 жастан асқан адамдар, екпе көрсеткіш бойынша, и 6 ай 2 жасқа дейін балалары. Сол бойынша жұмыс атқарып жатырмыз. Бүгінгі күнде айтамыз ғой, поликлиника бізде қала бойынша 4 поликлиникалар жұмыс атқарып жатыр. Ол бірінші поликлиника, екінші поликлиника Норовиценнің медициналық орталықтардан. Сол жерде айтамыз ғой, фильтр бар. Фильтрмен адамдар больница келеді ғой, ол біріншіден фильтрден өтеді. Содан кейін фильтрден анау жұқпа тұмауға қарсы симптомдар болса, содан фильтрден өтеді, ПТР анализден бәрі 100% нақты өтеді. Тағы да айта кететін туберкулез жағынан бізде иммунопрофилактика дейміз ғой, иммунопрофилактика атқарып жатырмыз. Бүкіл қала бойынша. Былтыр осы уақытта шетелге шыққан азаматтарды баса қатты қадағалайтын, яғни үйге 103 жедел жәрдем шақырған кезде міндетті түрде шетелге барып келдіңіз бе деген секілді сұрақтар қойылатын. Ал қазір мысалы осы COVID-ті адам бойынан анықтау кезінде, тексеру кезінде сіздер басты қандай дүниелерге назар аударасыздар? Ол біздің елге келіп болды, қазір шетелден келген азаматтар тасымалдамайды оны. Шетелден келген азаматтар бірінші ПТР тестпен келеді, анықтап ПТР тест болмаса, екі күнге аэропорттарда айтамыз ғой, Нұр-Сұлтанда, Алматыда карантинный стационарлар болады, сол жерде екі күн жатқызылады. ПТР анализдан алынады, сол кісілерден, содан кейін анализдар теріс шықса, олар үйге жіберіледі, содан кейін бізге ақпарат ретінде бізге жібереді. Сол біз 14 күн медицина қызметкерлер бақылауда сол кісілерді шетелден кейін бақылауда ұстаймыз.
Бағана мен өз сөзімде айтып өттім. Талдықорған қаласы ол жетісу өлкесінің жүрегі, яғни Алматы облысының астанасы. Соған қарап, біздің бұл Талдықорған қаласында облыстың бас мекемелері орналасқан білеміз. Енді осы мемлекеттік мекемелер бар, адам саны 30-дан асқан мекемелердің 60-40 межені ұстауы қаулыда арнай бекітілген. Қандай ғана мекемелерді қадағалау жүргізіп отырсыздар, сол мекемелер тәртіпті сақтап отыр ма, жоқ әлде оларға да айыппұл салынды ма, осыған түсініктеме беріп өтсеңіз. Ол бойынша бізде 32-ші қаулы Алматы облысының бас мемлекеттік санитар дәрігері бар. Сол бойынша жазылған, что 30-дан астам мекемелер онлайн, 60% онлайн режимде кету керек. Бүгінгі күнде 32-ші қаулы шыққанда біз қарттарды бәрі мекемелерге жібергенбіз. Сол қаулымен бірге жібердік. Одан кейін бақылауда мониторинг топтарға бергенбіз. Мониторинг топтар бүгінгі күнде жұмыс атқарып жатыр. Айыппұл салынған жоқ. Көбісі мекемелері қазір 60%-ға жұмысты атқарып жатыр. Бізде Талдықорған қаласында сонымен қатар облыстың өзге де аудандары келіп жаңағы жұқпалы аурулар ауруханасына науқастарды жібереді. Қандай аудандар осы Талдықорған қаласындағы жұқпалы аурулар ауруханасына өз науқастарын жібере алады? Кейбір аудандарда, мысалы, біз білеміз, жұқпалы аурулар ауруханасы жоқ. Бар аудандар, 19 аудандар бар жібере алады. Яғни өздеріндегі аурухана толып кеткен жағдайда ма? Бұл барлық аудандар дегенмен шалғай орналасқан аудандар да бар ғой. Көбінесе қай аудандар жүгініп жатыр дегенім ғой. Мысалы, анау Жамбыл ауданы ол Алматы қаласының ар жағында орналасқан. Ол ортада Қарасай ауданы бар, одан кейін Алматы қаласы бар, одан кейін қаншама аудандар бар, сосын Талдықорған ғой. Сондықтан барлық аудандар деген кішкене қисынға келмейтін секілді. Жоқ, айта кетейін, бүгінгі күнде бізде ауруханада бүкіл Көксу ауданы, Кербұлақ ауданы, Алакөл ауданы науқастар жатыр. Но анау не Іле ауданы, Алматы айтамыз ба, Алматы аумағы. Сол жерде 70 Қазақ ауданында инфекционный бөлмелер бар. Аурухананың ішіндегі бөлімдер ғой, иә. Қарасайда инфекционный аурухана бар. Сол жаққа науқастар, сол Алматы аумағына сол жаққа науқастар жатқызды. Сол жақтан толық болса, уже мына жаққа, уже біздің Талдықорғанға алып келу мүмкіндігі бар. Яғни бұл дайындық барысындағы ғой. Бізде енді Талдықорған қаласында дәрілі ханаларда дәрілер жеткілікті ме? Жаз кезінде біз қарапайым аспиринге қол жеткізе алмадық, былайша айтқанда. Сонымен қатар 103 жедел жәрдемнің өзін шақыру өте қиынға соқты. Осындай жағдайлар екінші толқын кезінде болмай ма? Талдықорған қаласы бойынша бізде 124 дәріхана бар. Бүгін толық дәрі-дәрмекпен дәріханалар қамтылған. Бүгінде аспирин де бар, дәрілер бар. Жедел жәрдем бізде 21 қала бойынша 21 жедел жәрдем бар. Солар жұмыс бүгінде толығымен жұмыс атқарып жатыр. Яғни жедел жәрдемнің барлығы үлгереді дейсіз. Көбінесе жаңағы сіз мысал келтіріп арнайы деректер нақты келтірдіңіз. Қазір бізде жұқпалы аурулар ауруханасында емделіп жатқан науқастардың ковидке қатысты қанша пайыз жедел жәрдеммен жеткізілген? Әлде көбісі өзіңіз айтқандай тексеру барысында анықталып жіберілді ма? Жедел жәрдемнің ықпалы қаншалықты болып жатыр дегенім ғой. 100% болса, демек барлық жедел жәрдем арқылы жеткізіліп жатыр ма? Жоқ, көбісі былай симптомсыз науқастар, олар не амбулаторияны айтамыз ғой,
Ол үйде емделуге болот. Дәрігерлер, медициналық қызметкерлер бақылауға алады. Күнделікті телефон арқылы күнделікті сөйлеседі. Олармен айтамыз ғой, назначение қандай дәрі керек, қандай нелер керек. Оларға амбулаторият үйде емделуге мүмкіндігі бар. Симптом бар кісілер, олар жедел жәрдеммен ауруханаға жатқызылады. Жедел жәрдеммен арқылы ауруханаға жатқызылады. Бағана сіз өз сөзіңізде айтып өттіңіз, өкпен жасанды желдету аппараттарының бар екенін, толық екенін айтып өттіңіз. Енді осыған нақты тоқталып өтсек, бірінші толқында бізде жасанды желдету аппараты қанша еді? Толыққан кезде оған мемлекеттік бюджеттен немесе жергілікті бюджеттен қаржы бөлінді ма? Демеушілердің ықпалы қанша болды? Осыны айтып өте аласыз ба? Бүгінгі де бірінші толқында өздеріңіз білесіздер, жеткіліксіз болған ИВЛ аппараттар 40-тан аспады. Бүгінгі де 120 кислородный концентратор 40-тан аспады. Бүгінгі де 136. Бүгінгі де толығымен қамтылған ИВЛ аппараттар қалай айтқанда 120 ИВЛ аппараттар, 136 кислородный концентратор бар. 4 ауруханада бүгін кислородный станциялар салынған 4 ауруханада. Бірінші толқында дайындықта ол кислородный станциялар болған жоқ. Бүгінгінде уже 4 кислородный станция, стационарлық именно ауруханаларда 4 кислородный станция салынған. Енді біз қазір тағы да COVID десе, оған өкпен жасанды желдету аппараты керек екен бірден түсінеміз. Өйткені жаз кезінде пневмония, яғни өкпенің қабынуын байқадық. COVID-ке ұшыраған адамдардың өкпесінің кәдімгі пайыздық мөлшермен өлшеп отырдық, мынанша пайызы залалданған екен деген секілді. Бірақ кейбір өкпесі залалданғандарды біз жатқызған жоқпыз COVID-ке. Осының аражігін екінші толқында ажырату бола ма? Тіпті бұқаралық ақпарат құралдарында да өкпесі пневмониялық инфекцияға ұшырағандарды да біз жатқызуымыз керек деген секілді айтты. Қазіргі жатқандардың көбісі өкпеге, яғни өкпенді жасанды желдету аппаратын қаншалықты қажет етіп жатыр? Аппараттар? Аппараттар бізде бүгінде айтып отырмыз ғой, дәрі науқастар жатқан ауруханада науқастар дәріне кислородный концентраторлар, ИВЛ аппараттар керек жоқ, кислородный концентраторлар пайдаланып жатыр. Яғни олардың көбісі өкпеге қатысты ғой, бірден сіз жаңа айтыңыз, 1500-дай симптомсыз дедіңіз, бірақ бәрібірде қажет болып тұр, сонда өкпені жасанды қажет болып тұр. Енді олар жалғастыра беріңіз. Екінші толқында басталғанда ол 42 айынан басталды ғой, 42 қазан қараша айында. Қараша 42 айында коронавирус инфекция науқастар 46 болған, қазан айында 63 болған, и қараша айында 127 болған. Бүкіл 3 айдың салыстырса, 3 айдың науқастарды алсақ, бүгінгінде 236 науқас коронавирус инфекциясымен науқастар бүгін тіркелген. Ол екінші толқында. Соңғы үш айда, яғни күз кезіндегі ақпарат қой негізі. Жаз емес, күз, яғни екінші толқын деп аламыз. Екінші толқын сонда біз 42-ден бастап есептейміз ғой, иә? Сол 42-ден бастап есептейміз ғой. Бүгінгінде айтасыз ғой, бұл аппараттар ол кислородный концентратор айтасыз ғой бүгінде нетеді. Ол көбісіне науқастарға больницада именно сол пайдалы болды ғой, ол емделіп ол кислородный концентраторлармен емделді ғой. Сіз енді Талдықорған қаласының қазіргі кездегі ахуалы, деректер, пайыздық мөлшерлеріне
айтып отырсыз. Енді маман ретінде, жаңағы дәрігер ретінде айтыңызшы, бұл коронавирус біздің өмірімізден қашан шығады? Бұл сөзді біз айтуды қашан доғарамыз? Жоғалды адамзатқа енді ылғида қайталанып тұратын инфекция ретінде қала бере ме? Сіздердің жұмыс қашан жеңілдейді? Айта кетсек, бүгін күнде коронавирус алдын алу шаралары, ол бірінші санитарлық эпидемиологиялық нормаларды сақтау, содан кейін бірінші ол бетперделік режимі, содан кейін көпшілік орнынан 1.5 метр қашықтық сақтау, содан кейін айтамыз ғой, той, ас, отбасылық іс-шаралары, мерейтойлар, еске алу, ойын сауықтары, соның нелер өткізуге тыйым салынған, сол жерге халыққа айтатын қатыспау, көпшілікке бармау, көпшілікті базар жағынан бар, содан кейін не сауда үйлерде көп нелер кісілер жиналатын жерлерге бармау, содан кейін 63-тен астам үлкен кісілеріміз бар ғой, сол кісілерге үйден шықпау, тек қана дәріханаға и дүкенге ғана бару, ол қаулыда бәрі жазылып тұр. Ол сондай айтамыз ғой, талаптар орындаса, ол ойлап отыр, мен маман ретінде коронавирус инфекцияны біз жеңеміз. Яғни ол тікелей сіздерге де қатысы жоқ, жалпы халықтың ақпаратты дұрыс қабылдауы және қаулы бойынша жүріп тұруына байланысты сіздердің жұмыстарыңыздың жаңағы жеңілдемеуі тек қана осы тұрғындарға байланысты ғой. Тұрғындар байланысты. Дұрыс тұрғындар байланысты. Алғашқы кезде, мысалы, бұл вирусқа, инфекцияға сенбегендер болды. Қазір қалай? Бәрі сеніп жатыр. Сіздер анкеталық сұрақтар жүргізесіздер ма? Мысалы, халықтың қанша пайыз сенеді, жарайды, сенгеннен бұрын ол екінші мәселе. Мысалы, жаңа айтып жатсыз, той жиындарда жұқтырып алу мүмкін деп. Қазіргі жатқандардан, мысалы, анкеталық сұрақтар жүргізілмей ме? Қайдан жұқтырды екен көбісі? Бұл індетке қалай шалдығып жатыр екен деген секілді. Көбісі анкеталар, анкета ретінде емес, бізде эпид-расследование деген не бар, қаулы бойынша біз әр науқасын анықтап, ачаққа шығып, анықтап, қай жақтан жұққан, кіммен қатынаста болған, соның бәрін анықтаймын. Көбісі науқастар бүгін күнде мониторинг ретінде, айтамыз ғой, мониторинг ретінде ошаққа барғанда анау науқастармен қарым қатынаста болған кісілермен сөйлескенде көбісі кісілер айтып жатқаны ол тойға барып келген анау кісілер біреулі похоронға барып келген қайтыс болған кісілерге барып келген көбісі неше түрлі не болады ғой шығып. Алматы жаққа барған кісілер да бар, Өскемен жаққа да кісілер де бар, сол анықтаймыз, ол дәріні нетіп, қай жақтан ауру шыққан, сол дәрін анықтап, бүгін күнде көбісі 20-30% көп жерлерге жиналатын ол, той болсын, базарлар болсын, нелер, сол жақтан жұғып, сол жақтан ауру шығып жатқан. Яғни ол жерде індеттің ошағы бар екенін біле тұра адамдар саналы түрде барады. Солай ғой? Саналы түрде. Саналы түрде барады. Ермек Мырза, бізге сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Құрметті Жетісу арнасының көрермендері, сіздер эфирде онлайн сұхбат бағдарламасын тамашаладыңыздар. Бізде бүгін қонақта Skype арқылы Талдықорған қалалық санитарлы-эпидемиологиялық бақылау басқармасының басшысы Ермек Әсемқұлов Мырза болды. Ел аман, жұрт тыныш болсын.